Армыстар, тікелей эфирде ақпарат, студияда Оксана Лоскова, сурд аудармада Самал Нұрым. Мемлекет басшысы ресми сапармен Түркменстанға барды. Ашхабад әуежайында Қасым Жомарт Тоқаевты түркмен халқының көшбасшысы Гурбангулы Бердімұхамедов қарсы алды. Әуе айлағындағы салтанатты қарсы алу рәсімінде құрмет қарауылы тізіліп тұрды. Рота командирі рапорт берген соң екі елдің әнұрандары орындалды. Ашхабад әуежайында президент Қасым Жомарт Тоқаев, Түркменстан халық мәслихатының төрағасы Гурбангулы Бердімұхамедов пен екіжақты кездесу де өткізді. Мемлекет басшысы қазақ-түркмен ынтымақтастығы, достық, тату көршілік және өзара қолдау рухында қарқынды дамып келе жатқанын атап өтті. Әрі Түркменстанға ресми сапарының мақсаты екі елдің стратегиялық серіктестігін жаңа деңгейге шығару екенін айтты. Тараптар саяси, сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық салаларда екі жақты ынтымақтастық басым бағыттарын талқылады. Осыдан соң Қасым Жомарт Тоқаев пен Гурбангулы Бердімұхамедов Ашхабадтағы Абай ескерткішін салтанатты түрде ашты. Мемлекет басшысы бұл ескерткіштің ашылуын түркмен бауырлардың қазақ халқына айрықша құрметінің көрінісі деп санайтынын атап өтті. Әрі биыл жазда түркмен халқының ұлы ойшылы Мақтымқұлы Прағыға Астанада ескерткіш қойылғанын еске салды. Ұлы ақындарымыздың поэзиясында өзара сабақтастық мысалдары көп, деді президент. Ақтау қаласының магистральды жылу желілерін реконструкциялауға 5 миллиард теңге бөлінді. Тиісті қаулыға премьер-министр қол қойған. Айта кетейік, Ақтау қаласының жылу желілері 60 жылда алғаш рет жаңартыла бастады. Мердігер компанияның қаражаты есебінен шамамен 11 шақырымнан аса жаңа құбыр жүргізілді. Жалпы жоба 4 кезеңге бөлінген. Оның аясында 2026 жылға дейін тозу деңгейі 75%-дан асатын 44 шақырым магистральды жылу құбырын кезең-кезең мен ауыстыру көзделген. Қазір таңда 11-5 шақырым құбырға қатысты толықтай жұмыстар аяқталды. Жаңағы кейбір компенсаторлар дейді, сол бір 1-3 компенсатор қалып тұр қазір таңда. Жалпы біздің жоспарымызға сәйкес осы айдың 12-сіне мына технологиялық часты, былайша айтқанда құбырды толықтай сумен сынақ өткізуге, жылу беруге толықтай дайын болады. Солтүстік Қазақстан облысында енгізілген шектеу шаралары алынып тасталды. Жыл басынан бері 500 бастан артық малдан қауіпті инфекция анықталды. 3 адам ауру жұқтырды. Оның екеуі жас өспірім. Бруцеллезге шалдыққан малдың 90% ірі шаруашылықтарға тиесілі. Инфекция таралмау үшін Тимирязев, Қызылжар, Ақжар және Айыртау аудандарында орналасқан 4 серіктестік пен бірнеше елді мекенде шектеу шаралары енгізілген. Облыстық ветеринария басқармасының мәліметінше соңғы рет алынған сынамаға сәйкес малдардың бруцеллез жұқтырмағаны анықталды. Жалпы жыл басынан бері 800 мыңға жуық сынама алынып талдау жасалды. Малға вакцина қою үшін бруцеллезге қарсы ең алдымен мал иелері өздері ұсыныс беруі қажет. Бұл вакцина тегін түрде қойылмайды. Аурудың таралуына жол бермеу үшін ветеринария мамандары вакцина қойдыртуға кеңес береді. Қуаты жойқын Милтон дауылы Флорида шығанағына жетті. Сұрапыл желдің жылдамдығы бәсеңдегеннің өзінде сағатына 200 шақырымға барады. Соңғы мәліметтерге сай штатта 2 миллион 600 мың үй мен кәсіп жарықсыз қалған. Тұтас бір қала тұрғындары ауыз сусыз отыр. Дауыл кезінде қаза тапқандар бар, марқұмдардың нақты саны белгісіз. Ақш белгі монстр деп атаған алапат дауыл санаулы күнде Флорида жағалауына жойқын жылдамдықпен жетті. Шығанақтағы бірнеше қалада төтенше жағдай жарияланды. 5 миллион адам қауіпсіз жерге көшіп үлгерген. Ал қуаты 3-ші санатқа теңелген дауылдың негізгі соққысы 3,5 миллион тұрғыны бар Тампа қаласына келмек. Бұл шаһарда тұратын қазақ отбасылары да аз емес. Бізбен байланысқа шыққан Шұға Арсанбекова кеше ғана отбасымен бірге дауылдан қашып Майамиге жақын шағын қалаға барып паналағанын айтты. 100 жылда бір рет келетін ураган болғандықтан бізде шұғыл түрде өзіміздің
терезелерімізді ағаш тақташамен жауып, шегелеп тастадық. Сосын үйдегі, үйдің ішіне мен камера қойып қойдым, алыстан бақылап отыруға. Қазір мен көріп отырым, о жерде тек жел болып отыр, бірақ соқы түнде түсуі мүмкін, түнгі 2-де немесе 3-де. Жалпы 500 шақырымға жоқ созылып жатқан жағалау бойында тұратын миллиондаған адамға қауіпсіз жерге көшу туралы бұйрық берілген. Бірақ тұрғындардың барлығы қауіпті аймақтан кетіп үлгермеді. Оған бір жағынан үлкен трассаларда ондаған шақырымға созылған көлік кептелістермен жанармайдың таусылуы себеп болса, екінші жағынан дауылға әбден еті үйреніп кеткен кейбір тұрғындар бұл жолда тәуекелге барып үйлерінде қалып қойған. Шұғаның айтуынша, Тампа қаласында тұратын 200 қазақ отбасының бір бөлігі де қауіпсіз жерге көшпеген. Біздің қазақстандықтармен біз барлығымыз бір чаттамыз. Бір-біріміз туралы білісіп тұрамыз, қалымызды білісіп тұрамыз. Осы ураган кезінде көбісі қаладан шығып кетті, өз-өздерін эвакуация жасап басқа жақтарға кетті. Кейбірлері қалды осы қалада, үйлерінде отыр қазір. Метеорологтар Милтонды ғасырда бір келетін табиғи құбылыс деп отыр. Дауыл шығанақты бел ортасынан кесіп өткенімен тұтас жағалауға кері әсері болмақ. Кейбір жерлерде теңіз суы 4 метрге дейін көтеріліп, нөсер жаңбыр жауып, алапат су тасқынына ұласуы мүмкін. АҚШ президенті Джо Байденде бірнеше рет тікелей эфирде мәлімдеме жасап, бұл циклонның сұрапыл болатынын ескертті. Милтон жойқын дауыл болмақ. Тұтас аудандарды тіп-типыл етіп, адам өліміне әкелуі мүмкін. Қарғын су деңгейі 4 метрге дейін көтерілмек. Сондықтан баршаңызды жергілікті шенеуніктерді тыңдап, қауіпсіздік нұсқауларын орындауға шақырамын. Қазір қауіпсіз аймаққа көшу қиын болуы мүмкін. Сондықтан арнайы дайындалған қауіпсіз жерлерді паналаңыздар. Дауылдың негізгі толқыны жетпей тұрбақ, өңірде қатты жел тұрып, нөсер жаңбыр жауып жатыр. Тіпті бір күнде 30-ын аса торнадо тұрып, ондаған нысанның шатырын жұлып қиратып кетті. Ал екпіндетіп келген дауылдың салдары бұдан да сұрапыл болмақ, дейді мамандар. Жалғас Садыбекұлы, АҚШ, Флорида. Жетісу облысының Ескелді ауданында таза бейсенбі акциясы дәстүрге айналып келді. Апта сайын Аманат партиясының мүшелері, өңір белсенділері, халық қалаулары мен жастар өңірді тазалауға шығады. Бұл бейсенбіде 50 адам Қарабұлақ, Текелі, Тас жолының жиегіндегі күл қоқысты шығарды. Жалпы аудан бойынша таза бейсенбі акциясы басталғалы, тек қолдың күшімен 20 тонна қоқыс жиналып, арнайы полигонға төгілді. 5000-дай адам жұмылдырылып, 1000 түп көшет отырғызылды. Жылда тұрақты түрде айына, аптасына бір реттен осындай бір тазалық акциясын өткізіп отырамыз. Ол деген енді біз өзіміз бір жағынан жастарға үгіт насихат ретінде жүргіземіз. Өзіміздің туып өскен жерімізді аялау, тазалық ұстау бағытында осындай акция ұйымдастырып жатырмыз. Қазақ ғылымдарының әлемдік ғылыми жаңалық ашуға мүмкіндігі бар, бірақ отандық ғалымдардың 44% қажетті қымбат жабдықтарға қол жеткізе алмай отыр. Бүгін Алматыда алғаш рет өткен ғылыми коммерцияландырудың еуразиялық форум аясында осындай пікірлер айтылды. Жиынның мақсаты Еуразия елдерінің ғылыми техникалық әлеуетін ілгерілетіп, ғылым мен бизнес арасындағы өзара іс-қимылды нығайту. Мамандар саланың кенжелеуіне басты қиындықтар ретінде ғылым мен бизнес байланысы аздығы, ғылыми зерттеулерге қолдаудың аздығы дейді. Форум аясында қазақстандық ғылымдардың жобалары көрмеге қойылды. Қазақстанда ғылымды қаржыландыру 2 есеге дейін асты. Соңғы деректерге жүгінетін болсақ, яғни 643 миллиардқа дейінгі соңғы 3 жылдықта қаржыландыру жоспарланып отыр. Ғылым тек қана ғылыми зерттеу болып қалып қоймау керек. Ол міндетті түрде қоғамға, қоғам игілігіне әртүрлі жобалар, проектілер болып жүзеге асу керек. Сонда ғана ол ғылым қоғамға игілігін пайдасын тигізеді. 15 қазан қазақ әдебиетінің негізін қалаушы үш бәйтеректің бірі Сәкен Сейфулиннің туғаны 130 жыл. Атаулы датаға орай елордада Сәкен Сейфулин халыққа арнаған өмір атты ғылыми практикалық конференция өтті. Шара ақынның ескерткішіне гүл шоқтарын қою рәсімімен басталды. Басқосуға тарихшылар мен әдебиетшілер, ақынның артында қалған ұрпақтар қатысты. Жиналғандардың айтуынша, мемлекет қайраткерінің зерттелмеген қырлары, бізге беймәлім сырлары көп. Қазір ол жайлы том-том кітап жарық көріп, зерттеу жұмыстары жалғасып жатыр.
енді сәкен жылда жақсы дәліптер жатыр. Тек қана мерейтойға байланысты емес, кітаптар шығып атыр, кинолар шығып атыр. Ең ғажабы қазір сәкен операсы да шығып атыр. Сәкеннің атын жаңа қазақ халқы жақсы біледі. Одан басқа тағы айтатын, мәселен, биыл Түркия Эгей университеті сәкен туралы үлкен өлеңдердің зерттеп монография шығарды. Сәкен шетелде де белгілі. Әзірге осы, назарларыңызға рахмет. Келесі ақпарат 17:00-де. Сау болыңыздар.